Атаулы әлеуметтік көмекке қажетті құжаттарды қабылдау жұмысы жалғасып жатыр. Жұмыспен қамту орталықтарында адам көп, кеңес алушыларда жеткілікті. Жауапты мамандар жаңа талапты түсіндіру үшін базар аралап жүр. Ал бүгін олар қоғамдық ұйым өкілдерімен бірігіп көп балалы аналармен кездесті. Атаулы әлеуметтік көмек алуға 3000-нан астам өтініш түскен. 700 отбасының өтініші мақұлданды. Олар 15 ақпанға дейін тиісті жәрдемақыны алады. Тағы бір жайтты айта кетейік. Атаулы әлеуметтік көмекті алатын отбасыларға қосымша әлеуметтік пакет қарастырылған. Атаулы әлеуметтік көмек алушылар санатына енгізілген отбасылар осыдан қосымша жаңағы әлеуметтік пакет алуға мүмкіндіктері бар, гигиеналық құралдарды алуға мүмкіндіктері бар, балаларына жылына бір рет оқу құралдарымен қамтамасыз етіледі. Жаңа оқу жылының басында балалар бір мезгіл қысқы және жазғы мектеп формасымен қамтамасыз етіледі. Қоғамдық көліктерде 50% жеңілдікпен жүруге мүмкіндіктері бар. Сонымен қатар мектептерде мектептің ішкі тәртібіне сәйкес ыстық тамақпен тегін қамтамасыз ету мүмкіндіктері бар. Атаулы әлеуметтік көмектің ережесі өзгерді. Басты талаптың бірі отбасының кенжесі 3 жасқа толғанда еңбекке жарамды адам жұмыс істеуі тиіс. Қалалық жұмыспен қамту орталығы берген дерекке сүйенсек, 2000-ға жуық бос жұмыс орны дайын тұр. Ең қиын мәселе аналарымыз қазіргі таңда ұсынып отырған жұмыстардан бас тартып отыр. Айтар себептері гибкий график керек біздерге, сол графиктерді жасап берсеңіздер, біздер жұмысқа қосылар едік деді. Бірақ біздер мынандай ұсыныс жасап отырмыз. Қандай да бір жұмыс берушіге сіз заңды түрде жұмысқа тұрсаңыз, сіз жарты ставкада жұмысқа шығатын мүмкіндіктеріңіз бар. Қоғамдық жұмысқа барсаңыздар да осындай мүмкіндіктерді сіздерге қарастыруымызға жағдай жасап береміз десек, бірақ дегенмен де қазіргі таңда осы бір үлкен проблема, өзекті мәселе болып отыр. Балкенже Қошпаева 4 баласын өз асырап отыр. Мемлекеттен жәрдемақы алады. Жалғыз басты ана атаулы әлеуметтік көмектен де үмітті. Бірақ құжаттарынан қателік табылды. Неоплаченный кредитім бар еді Каспи банкте. Соған байланысты менің счетімнің бәрін арестовать еткесін, АСП-ға тапсыра алмайды. Сол мәселемен келіп отыр. Жаздан бері осы мәселемен жүгіріп жүрмін, ешқандай көмек берілген жоқ бірақ. Или процентін де алып тастаған жоқ. Жәрдемақы 42 000-ға іліктім, АСП-ға іліге алмай отырмын пока. Облыс бойынша 4 және одан көп баласы бар 14 мың отбасы мемлекеттен тиісті жәрдемақы алады. Бұл ретте отбасы кірісі есептелмейді. Бала санына қарай 42 500 теңгеден 74 400 теңгеге дейін жәрдемақы төленеді. Атаулы әлеуметтік көмек туралы түсіндіру жұмыстарын жеделдету мақсатында Табыс, Алтай, Шығыс базарларында қосымша орындар белгіленді. Қонысбек Терекұлы, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.